Жуырда жаңа жылдық отшашудың кесірінен Айтекебе ауданында сарай түгелдей жанып кеткен. Осылайша басқа да тұрғындар опық жемес үшін полиция алдын алу шараларына кірісті. Әсіресе жарылғыш заттарды тасымалдайтын көліктер мен темір жол бойындағы жүк вагондарын тексеріп өту жоспарда. Заңсыз сауда айналымына тосқауыл жасалмақ. Пиротехникалық заттарды жаңсыз жолмен жеткізу, сақтау және пайдалану фактілерін алдын алу мақсатында 19 желтоқсан мен 3 қаңтар аралығында облыс көлемінде пиротехника атты жедел профилактикалық іс-шара өткізілуде. Оның басты мақсаты балалар арасында жарақаттануға жол бермеу және ата-аналар сондай-ақ оқу және мектепке дейінгі мекемелер басшылары міндетті түрде оқу орнында аумағында кәмелетке толмағандардың пиротехникалық заттарын пайдалану жолын кесу басты шаралар болып табылады. Жыл сайын Қытайдан әкелінетін жарылғыштардан зардап шегушілер облыстық жедел жәрдем ауруханасына аз түспейді. Травматолог дәрігер Нұрлан Әбішевтің айтуынша, әзірше отшашудан күйіп қалып, ұзақ емделгендер жоқ. Петардың сыртында жазулар бар, инструкциялар болу керек, қалай қолданылу керек. Соған байланысты қолданылу керек. Егер олай қолданылмаса, байқамай қолында жарылып кетуі мүмкін. Ол кездерде түрлі күйікті, түрлерін алады, қолдары күйеді. Енді олардың астына күйетін жерлері қолымен адамның беті көздеріне зақым тиюі мүмкін. Жаңа жылдық отшашуларды жеткіншектер ересектермен бірге барып арнайы дүкендерден сатып алуы тиіс. Ал сатушылар сол жерде пиротехниканы пайдалану кезіндегі қауіпсіздік ережелерін түсіндіруі қажет. Пиротехнику стоит приобретать в специализированных магазинах. Арнаулы дүкендердің сертификаты бар, сондықтан да жаңа жылдық кешті отшашусыз елестете алмайтын тұрғындардың пиротехниканы заңды сауда орталығынан алғаны жөн болар. Сатып алушыға қауіпсіздік ережелерін түсіндіру біздің міндетіміз. Нұсқаулығында да ескертулер қазақ орыс тілдерінде жазылған. Дүкен сөресінде жарылғыш шартылдақтардың түр-түрі жетеді. Немерелерінің көңілі үшін арнаулы дүкенге келіп отшашу алып жатқандардың дені зейнеткерлер. Әлия Басқараева, Марат Ақажанов, Тәулік.